Ауыл мектептерінің мұғалімдеріне болашақ стипендиясы арқылы білімін жетілдіруге мүмкіндік берілуі мүмкін. Бүгін шетелде кадрлар даярлау жөніндегі республикалық комиссияның кезекті отырысында осындай тапсырма берілді. Мемлекеттік органдардың басшыларында да болашақта ең мықты бизнес мектептерінде қайта даярлау мәселесі де қаралып жатыр. Ал биыл бағдарлама бойынша 700 стипендия бөлінді. Көктемгі кезең бойынша бүгін тағы 137 үміткерге болашақ стипендиясы тағайындалды. Шетелге барып білім аламын дегендерге ағылшын тілі бойынша талаптар күшейтілді. Үміткер IELTS жүйесі бойынша кем дегенде 5 балл жинауы шарт. Еңбек өтілі жоқ жоғарғы оқу орнын тәмамдаған студенттер де бұл бағдарламаға қатыса алады. Алайда олар шетелдік оқу орнына өз бетінше түсуі тиіс. Осы жылы бұрын бұған дейін болмаған жаңа санат ашылды. Квоталық санат. Бұл инженерлік техникалық мамандарға, өндірісте жұмыс істейтін мамандарға дербес санат, магистратураға. Бұл дегеніміз осы қазір, мысалы осы бүгінгі отырыста 15 инженерлік техникалық мамандарға стипендия тағайындалды. Болашақ бағдарламасын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бекіткен 100 нақты қадам ұлт жоспарында белгілеген міндеттер бойынша халықаралық деңгейдегі отандық профессионалдар қолын қалыптастырудағы ерекше рөлін атап өткім келеді. Осыған байланысты конкурстық іріктеу деңгейін жетілдіру бойынша нақты іс-шаралар қолға алынуда.